Аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалам былай деп айтқан: күн көзінің көтерілген күндердің ішіндегі ең жақсысы жұма. Себебі бұл күні Адам алейхиссалам жаратылған, бұл күні ол жәннатқа кіргізілген, және осы күні ол жәннаттан шығарылған. Жұма күні мұсылмандардың мерекесі. Бүгін жасалатын ғибадаттарға ең азы 2 есе сауап беріледі. Бүгінгі жасалатын күні істер де 2 еселеніп жазылады. Осы себептен күнімізді жақсы амалдармен өткізуге тырысайық. Хадис шарифтерде айтылғаны сияқты, сауапты істерден жұма күні және сол кеште жасалатын ғибадаттан ең маңыздысы, күнәлардан да жұма күні және сол кеште жасалатын істерден де ең жаманы жоқ. Жұма күні күнә жасамастан өтетін болса, кейінгі күндер де жақсылықта өтеді. Бұл хадистерден де түсінгеніміз сияқты, жұма күні маңызды күндердің бірі. Бұл маңызды күннің құндылығын әрқашан біліп жүрейік. Ұмытпайық, дәл осы уақытта өмір сүріп жатсақ, мүмкін кейінгі жұмаға, әсіресе бұл ақыр заманда жетуге өміріміз жетпей қалуы әбден шақ. Ендеше, дәл қазір өмір сүріп жатсақ, жұма күндеріне жетіп жатсақ, бұл өміріміздің қадірін білейік, және жұманың абзалдылықтарын құр жіберіп алмайық. Олай болса, мұсылманның жұма күні жасау қажет болған құлшылықтары нелер? Мұсылманның жұма күні бейсенбі күнінен бастап қарсы алу керек. Бейсенбі екінтіден кейін тәубе ету абзалырақ. Құран кәрімді оқу және Ясин Каф сүресін оқу қажет. Бір хадис шарифте былай бұйырылуда: жұма күні Ясин сүресін оқыған адамның күнәлары кешіріледі. Кім жұма күні Каф сүресін оқыса, онда оған 2 жұма арасына нұр болады. Жұма намазы үшін ғұсыл алу, әдемі иіссу себу, жаңа әрі таза киіну, шаш және тырнақ алу сүннет амалдарынан. Жұма күніндегі ғұсыл алумен байланысты хадистердің кейбіреулерінде кім дәрет алып жақсылап жұмаға келіп имамның сөзіне мұқият құлақ салып тыңдаса, онда оның 2 жұма арасындағы күнәлары кешіріледі. Жұма күні ғұсыл алу 1 апталық күнәларға кәффарат болады, 3 күн артығымен. Жұмаға бару үшін жүрілген әрбір қадам 20 жылдық игі амалға тең. Жұмадан шыққанша да 200 жылдық амал сауабы беріледі. Аллах тағаланың жанында күндердің сұлтаны жұма күні. Құрбан және Рамазан мейрамынан да құрметті. Жоғарыдағы хадистерден түсінгеніміз сияқты, жұма күні 2 мерекеден де қадірлі. Жұма күнгі киілетін киімдерге байланысты хадистерде: «Ей Али, жұма күні әдемі иіссу сеп және жаңа киім ки». Әдеттегі киілетін киімнен басқа, жұма күндері киетін бөлек бір киімнің болуы қандай керемет. Жұма күнде тырнақ алуға байланысты кейбір хадис шарифтерде тырнақтарды жұма намаздан алдын немесе кейін алу сүннет, намаздан кейін алу болса абзал. Бірақ бейсенбі күнінде де тырнақ алса болады. Хадисте айтылғаны сияқты: «Ей Али, тырнақ бейсенбі күні алынады. Жұма күнінде иіссу сеп және жаңа киім ки». Жұма күнінде тырнақ алу шипаға себеп болады деп бұйырылды. Сахаба Абу Хурайра радиаллаху анху бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жұма күні намазға шығардан бұрын тырнағын алып мұртын қысқартатын. Ей иман келтіргендер, жұма күні намаз үшін азан айтылған кезде дереу Аллахты еске алуға намазға ұмтылыңдар және сауданы қойыңдар. Егер білген болсаңдар, сол нәрсе сендер үшін жақсы. Тағы да жұма күні көп салауаттар айтылуы керек. Бір хадис шарифте бұлай бұйырылуда: жұма күні 80 салауат айтқанның 80 жылдық күнәлары кешіріледі. Жұманың күндізі мен кешінде маған салауат айтуды көбейтіңдер. Жұма күні қуанып және қуандыруымыз керек. Пақырларға және
жағдайы төмендерге садақа берген халде қуанған әрі қуандырған боламыз. Жол жөнекей өткен мұсылмандарға сәлем беріп, жұма күнімен құттықтауымыз керек. Хадис шарифте бұлай бұйырылады: жұма күні құстар және жабайы жануарлар бір-біріне «Ассаламу алейкум, бүгін жұма күні» деп айтады. Марқұм болған ата, әже, туған туысқандардың қабірлері зиярат етіледі. Бұған мына бір хадис шарифтің аудармасында ата әжесінің қабірін жұма күні зиярат еткеннің күнәлары кешіріледі, хақыларын да өтеген болады. Қоғамдық желілерде де діни видеолармен пікір алмасу, Facebook, Mail.ru, Контакт, SMS, телефон сияқты қолданыстағы заттармен мүмкіндікті пайдаланып, мұсылман бауырларымыздың жұмасымен құттықтауымыз керек. Ешкімнің жүрегіне қаяу түсірмеуіміз, білместен көңіліне тиіп қойсақ, қайта кешірім сұрауға тырысуымыз керек. Өйткені бүгін қадірлі күндердің бірі. Бүгін ренжімеуіміз және ренжітпеуіміз керек. Керісінше қуанып, қуандыруымыз қажет. Өйткені Аллах та бізді ақыретте қуандырсын. Иә, осы айтқандарымыз сияқты жұманың пайдалы қадір қасиеті осылар. Бұл видеоны бір-бірімізбен бөлісуіміз қажет. Себебі әркім бұл жұма күнінің қадір қасиетінен хабардар болу тиіс. Мәліметтер пікір алмасумен ғана өз маңыздылығын арттырады. Бұл видеодағы айтылғандар сенімді қайнар көздерден және хадис кітаптарынан алынып сіздерге ұсынылды. Сәлем және дұға менен Аллахқа аманатта болыңыз. Ақыретіңді ойласаң жұмадан қалма, қасиетін айт жұманың сұраған жанға. Бұ дүниеге құл болып кетуден сені құлшылық қана құтқарар мына жалғанда. Ақыретіңді ойласаң жұмадан қалма. Үмітің болса жұмақтан жұмадан қалма. Өткінші өмір өйткені сынақ адамға. Намазың қорған болады ең алдыменен. Мәңкүр мен мүңкүр қабірде сұрағаларда. Үмітің болса жұмақтан жұмадан қалма. Қиямет күні сөз таппай тұралағанда, рахым күтсең Алладан жұмадан қалма. Ертегі емес ешқандай ертеңің үшін, тура жол көрсетіп тұр ғой Құран адамға. Рахым күтсең Алладан жұмадан қалма.